Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев академик Асқар Жұмаділдаевты қабылдады. Кездесу барысында еліміздегі білім мен ғылымның дамуына, қоғамдағы соңғы уақыттарда болып жатқан өзгерістер мен ұрпақ тәрбиесіне қатысты мәселелер талқыланды. Бұдан бөлек қазақ тілін дамыту және латын әліпбиіне көшу жөнінде ой-пікірлер мен ұсыныстар айтылды. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бүгін телефон арқылы Әзербайжан президенті Ильхам Алиевті туған күнімен құттықтады. Оған халқының игілігі жолында атқарып жатқан қызметіне сәттілік тіледі. Қасым Жомарт Тоқаев Ильхам Алиевтің екі жақтың ынтымақтастықты дамытуға қосқан үлесін жоғары бағалап, еліміздің стратегиялық серіктестікті одан әрі нығайтуға мүдделі екендігін атап өтті. Мемлекет басшысы бүгін сондай-ақ Ресей Федерациясының Қазақстандағы елшісі Алексей Бородавкинді қабылдады. Кездесуде Қазақстан мен Ресейдің стратегиялық серіктестігінің бүгіні мен келешегі талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев екіжақты қатынастардың даму қарқынына оң баға беріп, ықпалдастықтың барлық бағыты бойынша, атап айтқанда сауда экономика, инвестиция, өнеркәсіп және мәдени-гуманитарлық салаларда ілгерілеу барын атап өтті. Алексей Бородавкин жоғары деңгейде қол жеткізілген уағдаластықтардың орындалу барысы, сондай-ақ елшіліктің екі мемлекет арасындағы ынтымақтастықты нығайту бағытында атқарып жатқан қызметі туралы мәлімет берді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың 9 айда атқарған жұмысы қорытындыланды. Қабылданған саяси және экономикалық шешімдердің нәтижесін тілшілер қауымына президенттің баспасөз хатшысы баяндады. Рауан Мыңбаев тарқатып айтсын. Мемлекет басшысының лауазымына кіріскеніне 9 айдан асты. Ерте көктемнен берге қауырт тірліктің қорытындысы бүгін ақордада жарияланды. Президенттің баспасөз хатшысы өтіп бара жатқан жылдың айшықты оқиғаларына тоқталды. Шымылдығы жабылғалы жатқан осы ел жылнамасындағы биылғы жыл оқиғалармен, үлкен ірі оқиғалармен есте қалды. Бұл ең алдымен егемен еліміздің қалыптасып дамуына зор еңбек сіңірген Қазақстан тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ел басқару тізгінін Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа тапсырған сәттен бастау алады. Осыдан кейінгі еліміздің саяси өмірінде маңызды зор оқиға президент сайлауы болды. Биліктің асуы сайлау науқаны ата заңымызға сәйкес жүзеге асырылды. Қасым Жомарт Кемелұлы халық алдында ант бергеннен кейін мемлекет басшысы ретінде бірден жұмысқа білек сыбана кірісіп кетті. Биыл президент ел ішінде 25 мәрте сапарға шықты. Әлеуметтік экономикалық даму мәселелерін көтеріп, үкіметке нақты тапсырмалар жүктеді. Кей аймақтарға тіпті екі қайтара барды. Мәселен, арыс оқиғасы кезінде президенттің жұмыс кестесін өзгертіп, зардап шеккен жұрттың арасынан табылуына тура келді. Город восстановлен. Все будет нормально. Это чрезвычайная ситуация, катастрофа. Хотя бы солай была кейбір уақытта. Документ ашқан қаражатты санайды. Қанша керек. Содан кейін қаражатты бөлеміз ақшанда. Ремонт жасап береміз. Мемлекет басшысы ақордада жүздеген қабылдау өткізді. Халықаралық ынтымақтастықты нығайтуға бағытталған келіссөздер жүргізді. 31 мемлекеттің басшысымен телефон арқылы сөйлесіпті. Бұдан бөлек 12 мәрте шетелге шықты. Өзбекстан, Қытай, Қырғызстанға мемлекеттік және Ресей мен Германияға ресми сапар жасалды. Еуразия құрлығының түкпір-түкпірін былай қойғанда Солтүстік Американың ғана емес, дүние жүзінің алпауыты ақшқа да табан тіреді. Бір ғана осы сапар үшін президент борты 20 мың шақырым қашықтықты еңсерді. Сондай-ақ 9 халықаралық жиынға қатысты. Биылғы жылдың 20 наурызынан бері мемлекет басшысы 45 заңға, 226 жарлыққа, 68 өкімге қол қойды. Президенттің қатысуымен өткен жиындар бойынша 49 хаттама толтырылды. Қазақстан президенті биылғы 9 айда 112796 шақырым жол жүрді. Президент биыл халық үніне құлақ асатын үкімет тұжырымдамасын бекітті. Мемлекет басшысының баспасөз хатшысы бұл ретте аз қамтылған отбасы мәселелеріне баса көңіл бөлінетінін атап өтті. Жаз айларында 500 мыңнан астам азаматтың тұтынушылық несиесі кешіріліп, 300 мың теңгеге дейінгі берешегінің өтелуі осы сөзімізге дәлел. Мемлекет басшысы биылғы тамыз конференциясында алдағы 4 жыл ішінде мұғалімдердің еңбекақысын 2 есе арттыруды тапсырды. Бұл келесі жылдан бастап ұстаздардың жалақысы 25% өседі деген сөз.
Сонымен қатар басқа да бюджет саласының қызметкерлерін қолдау мақсатында оларға да олардың жалақыларын көбейту назарға алынды. Қыркүйекте Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына арнаған алғашқы жолдауы арқылы еліміз қоғамдық саяси тұрғыда жаңғыруға бет бұрды. Президенттің қатысуымен өткен ұлттық қоғамдық сенім кеңесінде көтерілген мәселелер мен қабылданған шешімдер бұқара тарапынан оң бағасын алды. Биыл жастарды баспанамен қамту мәселесі де шешімін тапты. Қазірдің өзінде мыңдаған жас жалдамалы пәтерлерге қол жеткізді. Ал келер жылы студенттердің шәкіртақысы өседі. Бұл дегеніміз президенттің 9 айда атқарған жұмысының нәтижелі әрі ел дамуы үшін аса маңызды болғанын білдіреді. Тулинов Иван Викторович, Хабар 24 телеарнасының тілшісі. Айта кетейік, брифинг соңында президент жұмысын ақпараттандырып, мемлекеттік саясатты насихаттауға үлес қосқан журналистер марапатталды. Рауан Мыңбаев, Жандос Битабаров, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің екінші отырысында көтерілген бастамалар қоғамда әлі қызу талқыланып жатыр. Айталық тілшілер қауымы жала жабу немесе жалған мәлімет тарату жөніндегі қылмыстық жауапкершілікті әкімшілік жауапкершілікке ауыстыру туралы президент ұсынысына ризашылықтарын білдіріп жатыр. Кеңеске қатысқан Қазақстан медиа альянсының төрағасы Арманжан Байтасов бұл бастама журналистерге зор мүмкіндік ашады дейді. Егер де бұл заң күшіне енсе, журналистік зерттеулер көбейіп, масс-медиа саласындағы әріптестерімнің батыл сын айтуға мүмкіндігі болады. Сондай-ақ еліміздегі сөз еркіндігі Қазақстанның тұрақты дамуы мен жалпы экономикалық жағдайының түзелуіне бірден бір ықпал етеді деп ойлаймын. Жыл соңына дейін елордада 10 тұрғын үй кешені қолданысқа беріледі. Осылайша 2,5 мың астаналық үлескердің мәселесі шешіледі. Бүгін қала әкімі тұрғындармен кездесіп, осындай ақжолтай ақпармен бөлісті. Алтай Көлгінов келер жылы биылғыдан да 2 есе көп баспана беріледі, сөйтіп, алдағы 2-3 жылда үлескерлер мәселесі түбегейлі шешіледі деді. Қазір елордада 14 мыңға жуық үлескер бар. Қол жетімді баспананы біз егер айтатын болсақ, мына Тілендиева көшесінде осы мерекенің қарсаңында, тұңғыш президент күнінің қарсаңында 419 пәтер тапсырдық. Ол кезекте тұрған азаматтар. Сонымен бірге жуық арада біз мынау Валиханов көшесінде 1050 пәтер жұмыс істейтін жастарға жастар жылы аясында тапсырдық. Және осы жұмада біз мына Ұлы Дала көшесінде тағы да 600 пәтер, ол жартысы кезекте тұрған азаматтарға, жартысы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі бойынша тұрған азаматтарға береміз. Бүгінгі кездесуде баспанадан бөлек елордалықтарды мазалаған біраз мәселе талқыланды. Дені әлеуметтік салаға қатысты түйткілдер. Еске салайық, жаңа жылдан бастап көп балалы және аз қамтылған отбасыларды қолдаудың жаңа механизмі қолға алынады. Қазір елордада мемлекеттік жәрдемақы алатын 16 мың отбасы тіркелген. Тағы 5 мың адамға атаулы әлеуметтік көмек пен әлеуметтік жеңілдіктер қарастырылған. Өткен 11 айдың ішінде 1 миллион 600 мың қазақстандыққа 245 миллиард теңгеге атаулы әлеуметтік көмек көрсетілді. Оның ішінде 1 миллион 100 мыңы балалар. Келесі бір мәселе ол мынау билік пенен қоғамның арасындағы қарым-қатынасты жақсарту. Тайвандық қазақстандық консорциум Қазақстандағы автожол саласының интеллектуалды жүйесін дамытуға 25 миллиард теңге инвестиция салатын. Бүгін үкімет үйінде премьер-министр Асқар Маминнің қатысуымен Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы мен Far Eastern Electronic Toll Collection Co. Ltd. тайвандық компаниясы және Қазақстандық Computer Vision Technologies серіктестігінің консорциум арасында инвестициялық шартқа қол қойылды. Осының негізінде республикалық маңызы бар ақылы автомобиль жолдары ұзарады. Шартқа сәйкес консорциум республикалық маңыздағы 11 мың шақырым автокөлік жолдарына төлемақы алу жүйесін енгізеді. Жобаны іске асыру екі кезеңнен тұрады. Алдымен Батыс Еуропа, Батыс Қытай дәлізі, ал 2021-2024 жылдары Қарағанды, Балқаш, Алматы, Талдықорған, Қалбатау, Өскемен жолына ақылы жүйе енгізіледі. Төлемақы алу жүйесін қазақстандық және тайвандық мамандар бірлесіп әзірлеген. Ол шлагбаумсыз ашық болады. Еліміздегі қоқыс полигондарында 120 миллион тонна тұрмыстық қалдық шіріп жатыр. Оған жыл сайын 5 миллион тонна қоқыс қосылып отырады. Рұқсат етілген мұндай полигондар аздай, биыл 9 мың күл қоқыс төгетін заңсыз орын анықталған. Оның әл әзір 28% жойылды. Бұдан жарты жыл бұрын ғана құрылған жаңа министрлік саладағы осы түйткілдерді шешу үшін мемлекеттік бағдарлама әзірлеп жатыр. Тақырыпты әріптесім Ақсәуле Байменшина талдайды.
Экология мәселесімен тұтас бір министрлік айналысқалы көрсеткіштерде өсіпті. Тұрмыстық қалдықты қайты өңдейтін кешен саны 170-ке жеткен. Қалдықты кәдеге жарату 11,15%-ке ұлғайды. 50-ге жуық қала мен аудан орталықтары және 27 ауылда қоқысты сұрыптау жүйесі енгізілген. Алайда бұл аз. Жылдар бойы тонналап үйілген тұрмыстық қалдықты жою әзір мүмкін емес. Ауылда айтпағанда облыс орталықтарының өзі күнделікті жиналатын қоқысты тазарта алмай отыр. Нәтижесінде ауа ластанып жатыр. Города Нұр-Сұлтан, Алматы. Атмосфералық ауаға жүргізілген экологиялық талдау жұмыстары 45 елді мекеннің ішінде ең ластанған қалалардың қатарына Нұр-Сұлтан, Алматы, Қарағанды, Теміртау, Атырау, Ақтөбе, Балқаш, Өскемен, Жезқазған және Риддер кіретінін көрсетіп отыр. Бұл арайда министр мемлекеттік экологиялық бақылау жүргізіп отырғандарын айтты. 11 айда 2000-ға жуық тексеріс болып, 4000-нан астам заң бұзушылығы анықталған. Ауаны ластайтын кәсіпорындардың жұмысын тоқтату туралы 337 материал сотқа жіберілген. Мемлекетке 12 миллиард теңгеден астам қаржы өндірілген. Енді айыппұл өз алдына, ластанған ауаны қалай тазалаймыз деген мәселе туындап тұр. Бұл арайда министрлік өңірлерде жасыл белдеулерді көбейтпек. Сондай-ақ өрт немесе құрғақшылық салдарынан жойылып кеткен ормандарды қалыпқа келтіру жоспары бар. Қазіргі уақытта республикадағы орманды жерлер 4-7% құрайды. 2030 жылға қарай көрсеткішті 5%-ға жеткізу мақсаты біздің мақсатымыз. Биыл 74 мың гектар аумақта 628 орман өрті тіркелді. Бұл былтыр жылғы салыстырғанда 2-2 есе аз. Осы жылы 57 мың гектарға ағаш егілді. Проблема көп, оны заңмен реттеу маңызды. Үкімет жақында жаңа экологиялық кодекс жобасын мәжіліске ұсынбақшы. Жобан жасау кезінде 2000-нан астам ұсыныс түскен. Кодекс қабылданса, ауаны ластап, заңды бұзып отырғандарға талап күшейеді. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының тәжірибесін ескере отырып, заңнамалық реттеуден қосымша шараларды қамтамасыз ету үшін жаңа экологиялық кодекс әзірленді. Он басты қағидаты ластаушы төлейді, ластаушы қалпына келтіреді. Кодексте қоршаған ортаны ластаған үшін айыппұл төлегенше кәсіпорындарға өндірісті жаңғыртуға жаңа технологияны қаражат салу тиімдірек болу үшін жағдай жасалуда. Министрлік ендала шөлейтке айналып кетпес үшін сексеуілді қорғау жұмыстарында күшейтпек. Сонымен бірге трансшекаралас өзенгөлдердің тазалығы бойынша көрші мемлекеттермен келіссөздер жүргізіп жатыр. Ал тұрмыстық қалдықтан арылудың бір жолы қайта өңдеу арқылы энергия қуатын өндіру жаңа жобасы әзірленген. Ақсәуле Байменшина, Ербол Дайыров, Хабар 24. Ақтөбенің де коммуналдық мекемелері қаланы тұрмыстық қалдықтардан тазарта алмай отыр. Қазір жергілікті билік өкілдеріне арызданушылар көбейген. Шаһардағы қоқыс жәшіктері биыл жаз бойына аузы-мұрнына шығып толып тұрды. Қыс түскелі қолқаны қабатын қолаңыз әйіз кеткенімен мәселе түбегейлі шешімін тапқан жоқ. Әнуарбек Мырзатайұлы осы өңірден. Жаз бойы қоқыс толы жәшіктердің көрінісі қаланың әр аумағында байқалғаны рас. Бұл мәселеге байланысты арнайы жұмыс тобы құрылып, түбегейлі шешу көзделген еді. Алайда нәтиже мардымсыз болғанға ұқсайды. Қоқыстан шыққан иісті қытымыр аяз басқанымен көрінісі өзгере қоймады. Толып тұрады. Ешқандай мусор шығармайды. Мусорная машина келген вообще көрген жоқпыз. Жазды күндерінде солай иіс шығады жаз болғансын. Тезірек мусорларын шығарып тұрса, ауламыз таза болатын еді. Бізге де жақсы болар еді. Тез жиналады. Бір күн алмаса жиналып қалады. Мына гүлдер сататын дүкендер бар. Мына нәңкәрлік қылады кілең солардікі. Бір жеттідей почти жатқан болды уақыт сондай. Шығарып жатыр ғой дегенменен нашар. Уақытында келмейін, біз шығарып қоямыз. Бізде андай мусорный ящик жоқ. Шығарып қоямыз. Ол машина келгенге дейін уже мышық, күшік бәрін пакетті ашып тастайды. Сосын қайта жинаймыз. Бұл мәселенің өзекті екенін жауапты мамандарда мойындап отыр. Жыл басында тазалау айналысатын бір компанияның қызмет көрсетуден бас тартуы жағдайды мүлде ушықтыра түскен. Қазір нарықта қалған екі мекеме қоқысты уақытылы шығаруға қауқарсыз көрінеді. Олардың айтуынша тұрғындар мен заң тұлғалардан алынатын қызмет ақысы шығынды жаппайды. Соның салдарынан қажетті арнайы техника да аз. 500 тысячный город. Қала халқы 500 мыңға жақындап қалды. Біз қызмет көрсететін аумақта 90 мың абонент бар. Бірақ ақы төлейтіні шамамен 35-40% ғана, яғни төлем жасайтындар аз боп тұр.
Бүгінде ақтөбеліктердің қоқыс шығарушы компаниялар алдындағы қарызы 10 миллион теңгені құрайды. Сондықтан да бұл салада қызмет етуге ниет білдіретіндер аз. Жергілікті билік өкілдері тариф өспейінше мәселенің шешімі табылмайтынын айтады. Басқа қалаларға қарағанда облыстарға біздікі ең төмен тариф қой. Оны да қарастыру керек. Негіз болып отқан оған қазіргі уақытта барлық мына запчасть дейміз ғой, және жанармай майлардың бағасының өсуіне байланысты. Енді мәслихатта қарастыруға тиіс қой деймін. Қызмет ақысын көтеру мәселені шешудің бір жолы. Алайда коммуналдық мекемелерге әзірге берешегі бастан асқан азаматтармен жұмысты тиімді жүргізу міндеті тұр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Қостанай облысы бойынша жылына 300 мың тонна тұрмыстық қалдық шығарылып, арнайы полигондар мен қоқыс алаңдарына төгіледі. Соның тек 10% қайта өңделіп, кәдеге жаратылады екен. Өңірде осы мәселені шешудің жол картасы жасалған. Қоқыс қабылдайтын орындар ашылып, оны сұрыптап жинауға көңіл бөліне бастаған. Бұл іске жеке кәсіпкерлер де тартылды. Сөйтіп, облыс орталығындағы кәсіпорындардың бірінде тұрмыстық қалдықты бөліп, сұрыптайтын желі іске қосылған. Бұл конвейер жылына 100 мың тонна қоқысты қайта өңдей алады. Алайда не керек, 25 миллион теңге тұратын желі 7 айдан бері қаңтарылып тұр. Сондағы себеп, жұмыс істейтін адам жоқ. Бүгінде экологиялық талап бойынша қоқыс полигондарына негізінен сұрыпталған тұрмыс қалдықтарын қабылдау қажет. Сондықтан біз осы желіні орнаттық. Бұл кешенде 25 адамды жұмысқа орналастыруға болады. Бірақ 80 мың теңгеге дейін еңбекақы береміз десек те, әзірге ешкімнің келгісі жоқ. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры Астана халықаралық қаржы орталығымен ынтымақтастықты дамытуға ниетті. Бұл туралы акционерлік қоғамның басқарма төрағасы Ахметжан Есімов мәлімдеді. Қор басшысы келесі жылы Эйр Астана, Қазмұнайгаз, Қазақ телеком компанияларын IPO, SPO-ға шығару керектігін атап өтті. Осыдан соң қорды жекешелендіру бағдарламасында Қазақстан темір жолы ұлттық тасымалдаушысын IPO-ға шығаруға нағалады. Бұл енді 2023 жылға жоспарланған. Халықаралық қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Керімбетов те Самұрық-Қазынамен өзара серіктестікке қызығушылық танытты. Қазірдің өзінде қазатомөнеркәсіп акциялары табысты өтіп жатыр. 2020 жылы бағалы қағаздар шығару тұрғысынан Самұрық-Қазына мен Астана халықаралық қаржы орталығын жаңа деңгейге көтеру жоспарда тұр. Халық денсаулығы мен денсаулық сақтау жүйесі туралы жаңа кодексті қабылдауға қоғамның кейбір мүшелері түбегейлі қарсы. Себебі құжатта адам тірі кезінде донорлықтан бас тартпаса, қайтыс болған соң оның органдарын жақындарының рұқсатынсыз алу туралы ереже бар. Тіпті адам ағзасын шетелдіктерге өткізуде жазылған. Мерт болғандардың жеке басын анықтау уақытын 10 күнге дейін қысқарту керектігі де көзделіп отыр. Талайды толғандырған тақырыпқа әріптесім Қорған Төреқожа үңілді. Жаңа кодекс адам құқығы мен бостандығын шектейді. Осылай деген қоғам мүшелері алаңдаулы. Мына адамдар үкіметтік емес ұйым өкілдері, кәсіпкерлер, белсенді азаматтар һәм дәрігерлер бәрі де жаңа құжаттағы ережелерге қарсы. У нас было как заболевание наркомания, токсикомания и алкоголизмом. Бізде пайдалануына қарай кей адамдар нашақор, токсикоман, маскүнем боп бірнеше топқа бөлінеді. Енді жаңа кодексте мұның бәрін психикалық аурулар деген бір ғана атауға сыйдыру ұсынылып отыр. Бұған 9 бірдей ауру еніп кетеді. Это вы передергиваете. Никто такие исследования не проводит. Сіз асыра сілтеп жібердіңіз. Бұл жерде арақ құмар немесе нашақор адамның ешкімде құқығын шектеп тастамайды. Сіз айтқан психикалық аурулар тізіміне психотроптық заттар енгізіледі. Бұдан бөлек жаңа кодексте балаларды ата анасының рұқсатынсыз медициналық тексерістен өткізе беру керектігі де жазылған. Например, если 16-летняя девочка, да, там, например, ей уже 16 исполнилось, например, захочет сделать аборт. Мысалы, 16 жасар қыздың аяғы ауыр болып, ол аборт жасатуды ойласа, әлгі қыз әке шешесінен рұқсат алмаса да болады. Яғни, ата-анасы білмеуі де мүмкін. Міне, осының бәрі кодексте бар. Құжатта аборт немесе хирургиялық операция жасау деген ережелер жоқ. Бірден айтайын, сондықтан мұндай жағдайлар ата-ананың рұқсатынсыз жасалмайтын болады. Осылайша жиналғандар бір-біріне қарсы шықты. Айтылған пікірлер де қарама қайшы. Аталған заңнамаға өзгеріс енгізу керек пе жоқ па бізге осы мәселе маңызды болып тұр. Сондықтан жиналдық.
Атап өтейік, 18-ге дейін жаңа кодекстегі 678 позицияның 367-сі мақұлданған, екеуі қабылданбады, 255-сі қайта түзетуге жіберілді. Қорған Төреқожа, Ерзат Зайытхан, Хабар 24. Санитарлық дәрігерлер тамақ өнімдерімен ойыншықтарды және балаларға арналған киімдерді таңдауда сақ болуды ескертеді. Сыр өңірінде жүргізген мониторинг аясында мамандар 3000-нан астам бұйымды, оның ішінде 61 ойыншықты сатып алып, зертханалық тексеруден өткізген. Нәтижесінде 13 үлгіден сапа сәйкессіздігі анықталған. Қауіпті ойыншықтардың басым бөлігі Қытайда жасалған екен. Ойыншықтардың қауіпсіздігін тексеру екі кезеңде жүргізіледі. Ең бірінші, ойыншықтардың тиісті құжаттарының болуы, сертификаттарының болуы және онда көрсетілген мәліметтердің техникалық регламент талаптарына сәйкестігі назарға алынады. Екінші кезеңде ойыншықтар органолептикалық, микробиологиялық, санитарлық, химиялық және токсикологиялық, гигиеналық зерттеулерден өтеді. Сәйкестіктер анықталған жағдайда заңнамаларға сәйкес іс-шаралар кешені жүргізілетін болады. Қарағандыда бала өліміне себеп болған батут оқиғасы бойынша сот үкім шығарды. Бүгін балалар зардап шеккен үрмелі аттракционның қожайындары 5 және 4 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Естеріңізге сала кетейік, биыл мамыр айында қатты жел саябақтағы батутты ұшырып әкетіп, салдарынан бір бала мерт болған еді. Тағы 2 жеткіншек ауыр жарақатпен ауруханаға түскен. Бүгін Ерлан мен Әлиян Тәкшевтердің кінәлері толық дәлелденіп, жаза тағайындалды. Олар орталық саябаққа үрмелі аттракционды заңсыз орнатқан және қауіпсіздік талаптарын сақтамаған. Ерлан Тәкшев бұрын Абай қаласы өрт сөндіру бөлімінің басшысы болып қызмет атқарған, ол сот шешімімен 5 жылға қамауға алынды. Ал жұбайы Әлия Тәкшеваға сот 4 жыл бас бостандығынан айыру жазасын кесті. Ерлі-зайыптылардың кәмелеттік жасқа толмаған 3 баласы бар. Батуттың қожайындары зардап шеккен отбасыларға 8,5 миллион теңге өтемақы төлейтін болады. Кәмелеттік жасқа толмаған 3 баласы барын ескеріп, Әлия Тәкшеваның жазасын өтеу мерзімі 5 жылға шегерілді. Себебі ері түзеу мекемесінде болғандықтан жеткіншектерді жалғыз асырап отыр. Заңға сәйкес кенжесі 14 жасқа толуы тиіс. Бұл уақытта Тәкшеваның тәртібін мамандандырылған мемлекеттік орган қадағалайтын болады. Елордада аққалаларды теуіп, бұзақылық жасаған азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Бұл туралы қалалық полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Еске салайық, ол ботаникалық бақта қазғатар тізілген аққалаларды теуіп, қардан жасалған мүсіндерді қиратып жүрген видео әлеуметтік желіде тараған еді. Департамент өкілдерінің хабарлауынша, оқиға 20 желтоқсанда болған. Ал бейнероликтегі жас жігіт жергілікті оқу орындарының бірінде білім алады екен. Оның іс-әрекеті әлеуметтік желіде наразылық туғызған болатын. Енді ол өз әрекетіне өкінетіндігін айтып, кешірім сұрап отыр. Өкіне отырып, барша Нұрсұлтан қаласының тұрғындарынан кешірім сұраймын. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлерімен осы факт бойынша Елорданың 20 жасар тұрғыны ұсталды. Оған қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 434-ші бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды, материал сотқа жіберілді. Польша әзірге климат бойынша келісімге қол қоймайды. Еуропалық кеңестің басшысы осындай мәлімдеме жасады. Еуроодақта энергия тұтынудың үйреншікті жүйесінен бас тартуға келіспей жатқан жалғыз ғана мемлекет әзірге осы Польша болып тұр. Оның салдары қандай болмақ? Бұл жайында сарапшылар не дейді? Тілшімізден білейік. Сарапшылар Польша билігінің климаттық келісім шарттарын қабылдамауының себебі бар дейді. Өйткені мұнда электр энергиясы мен жылу толығымен дерлік көмірді пайдалану арқылы өндіріледі. Қысқа уақыт ішінде одан бас тарту мүмкін емес. Климат пен энергетика екі бөлек дүние, екеуін бір-бірімен шатастырмаған жөн дейді олар. Роля Польша. Атмосфераға көмір қышқыл газын бөлу көрсеткіші бойынша Польша үшінші орында тұр. Алайда оның климаттық бетараптық туралы құжатқа қашан қол қояры белгісіз. Мемлекет өзінің энергетикалық саясатын қаржыландыру және жаңғырту жөніндегі келіссөздер жүргізуде. Бейресми ақпарат бойынша мұның бәріне 75 миллиард злотыға дейін жұмсалуы мүмкін. Ал экологтар Еуроодақ климаттық келісім бойынша ұсынылған міндеттемелерді қалай орындамақшы деген сауал төңірегінде бас қатыруда. Жоспар бойынша 2050 жылға қарай парниктік газдардың ауаға бөліну көлемі бірден 80%-ке азаюы тиіс. Алайда экологтар алдағы 30 жылда мұндай көрсеткішке қол жеткізуі мүмкін емес дейді.
Сейчас Польша показывала, что есть... Польша ерекше жолды таңдап отыр. Сол үшін кейін мемлекет Еуроодақтың қаржыландыру секілді біраз бағдарламасынан құрғалуы мүмкін. Қазір мұның салдары жайлы дөп басып айту қиын. Алайда Польша ақырында климаттық келісімге қол қоймаса, кері әсері көп болар анық. Осы ретте мамандар жаңартылатын энергетика жайлы сөз қозғауда. Айтуларынша, бұл атмосфераға бөлінетін зиянды заттардың мөлшерін тезірек қысқартудың бірден бір жолы. Осы ретте сарапшылар жаңартылатын энергия үлесі 50%-ке дейін жететін елдерді үлгіге келтіруде. Жұлдыз Атагелдиев, Алексей Радионов, Лукаш Корвин, Хабар 24, Варшава, Польша. Болашағы бұлыңғыр ауылдарды қалай қайта жандандыруға болады? Бұл сауылдың жауабын оңтүстік Кореяның Кёнсан Пукто өңірінде жақсы біледі. Дәл осы ауылда бірнеше жыл бұрын Санта Клаус ауылы ашылған. Сөйтіп қызығыз деп сауық құрғысы келетін көпшілік осында демалуды жөн көретін болды. Келе-келе туристер қатар дартқан. Санта Клаус ауылында бәрінің өз ісі бар. Жергілікті тұрғындар ауыл қонақтарына түрлі қызмет көрсетеді. Бұл туристердің ең сүйікті орны. Тек осында ғана қар бар. Оны арнайы машина шығарады. Тап осындай құрылғы Пхенчхандағы олимпиадада қолданылған еді. Ауа райы жылы болғандықтан қар тез ериді. Ауылда Санта Клаус поштасы да бар. Оны теміржолшылар өз қамқорына алды. Өйткені олар жолаушылар санының артуына мүдделі. Ер жеткен адамдар өз тілектерін жазып, балаларының дені сау болғанын сұрайды. Балалар да Сантаға хат жазып, ол оларға жауап қайтарады. Темір жолда істегеніме 25 жыл болды. Бүгін осында кезекшілікке шықтым. Ал осыдан 6 жыл бұрын Пунчхон станциясына күнінен тек 10 шақты адам келетін. Кезінде мұнда көмір өндіріп, ағаш отын даярлайтын. Өндіріс көлемі азайғаннан кейін халық бұл жерден кете бастаған. Алайда билік ауылды қайта жандандыру әдісін ойлап тапты. Бұл құрып бара жатқан ауыл саналатын, бірақ мұнда Санта Клаус ауылын ұйымдастыруда шешкеннен кейін адам көп келе бастады. Кореяда қысқы маусымда демалатын орын аз. Санта Клаусты оңтүстік Кореяда жақсы біледі. Себебі тәуелсіздікке ие болғаннан кейін бұл ел ақышпен тығыз ынтымақтастық орнатқан болатын. Ал Америка оңтүстік Корея тұрғындарының көзқарасымен мәдениетіне үлкен әсер етті. Қазір елдің үштен бірі христиан дінін ұстанады, ал Рождество жарты ғасырдан аса уақыт ресми мейрам саналады. Рождествоны бөлек тойламаймыз, бірақ демалыс күн болғандықтан торт алып, сыйлықтар табыстаймыз. Ұлымыз машиналарды жақсы көреді, сондықтан оған ойыншақ пойыз сыйлаймыз. Санта ауылына католик Рождествосын атап өтуге ғана келмейді. Бұл жер көптеген туристік бағдарлары, таулы таза ауасы мен экологиялық таза өнімдерімен танымал. Айтпақшы, мұнда тек жергілікті тұрғындардың ғана сауда жасауына құқы бар. Жұлдыз Атагелдиева, Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Атыраулықтар жайықтың болашағын алаң. Қалада өзеннің экожүйесін реттеп сақтауға шақырған арнайы фото көрме ашылды. Онда осы өлкенің сұлу табиғатын бейнелеген бірегей фото суреттер қойылған. Олар жайық бойы мекендейтін аңғыс пен су маржандарын, өсімдіктерін көз алдыңызға келеді. Құраған ағаш, су тартылған өзен сағалары мен табаны құрғаған көлшіктердің де суреттері осы жерде тұр. Бұл туындылар әр елден келген белгілі фотографтардың еңбегі. Идея авторлары оларды арнайы шақыртып, өзеннің қазіргі жағдайын түсірткен. Осы арқылы қоршаған ортаға қоғамның назарын аударуды көздейді. Основная цель данной фотовыставки. Көрменің негізгі мақсаты қоғамда резонанс тудырып, жайық өзенінің қазіргі күйін көрсету болып отыр. Нақтырақ айтсақ, қазір өзен арнасы лайланып, түбі балшықтанып кеткен. Сондай-ақ жалпы жайықтың экожүйесі бұзылған. Бұған бейжай қарауға болмайды. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.